Көрдіңіздер ма, мына жерде есікті сындырған аяғымен бір теуіп. Ал мен болсам тұрмын. Е, біреуді өлтіріп тастапты. Ё-моё, достар. Ей, ей, ойбай, ойбай, ей. Мен өлетін сияқтымын, достар. Менде шанс жоқ тірі қалуға. Шын айтып тұрмын. Ну, шын айтқанда ойлап тұрмын өзім. Артынан пах еткізіп келіп. Блин, мынау қайда жүр? Ах, мынау келмей ма тезірек? Тез келсе, ё-моё. Е, ұстап алды мынаны да. Оны да ұстап алды. Менімен тұр енді. Мына түрмеде емес пе екен? Мына жерде. Жоқ, мынау ғана қалды енді. Ананы құтқарып алмаса, бұл жалғыз қалады. Бұл есікті ашты, соңғы генераторды бұзды. А, достар, реклама болып кетті, қазір кеттік. Қазір, ах, ей, бірақ күте тұрайық. Күте тұрайық, достар. Тағы ма? Қазір, достар, рекламаны өшіріп тастайық. Ал, кеттік. Ах, жақсы, қайтадан. Достар, бұл интернетпен ойналады, достар. Қайтадан айтып кетейін, ұмыт қалсаңыздар. Ұмыт кетпеу үшін. Бұл интернетпен ойналатын ойын. Интернетті өшірсек, осылай айналып тұрады. Адамдарды іздеп жатыр, осы ойнап жатқан. Мен тек қана бірінші уровеньдемін. Е, үшеуі де қыз ба? Үшеуі де қыз, бір ұл мен. Мен футболист, анау кореянка дей ма, қытаянка дей ма, короче, кешіріңдер. Көмектесейік. Осы, ей, ей, ойбай, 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 блин, достар, достар. А, мен алып кетпеді. Міне, достар, мен қазір жасылым толса, ана жасыл түсті не сызық тұр, толса, мен қайтадан тұрып кетуім болады. Тұр, давай! Қаш бірақ. Есік жабылшы. Е, анау ұмытып кетті. Ұмытып кетті мен. Достар, анау жаңағы дәу, здоровый. Ой, Джейсон ғой бұл, Джейсон. Достар, бұл Джейсон. Бұл Джейсон, білесіздер ме? 13, 13 бір нәрсе деген. Иә, достар, енді көрейік ал. Көрейік. Е, ананы құтқарып жатыр ма? Ё-моё. Ананы құтқарып жатыр да, мені құтқармағанбыз. Е, мен құтқарды. Енді давай мені лечиться еткіз, мені емде, короче. Емде. Мені емдесін. Емде, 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 тез, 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 тез. Сен ұстап алса, бірақ мен қашып кетемін ғой. Ойын ғой, достар, ойын. Мына қыздарыма көмектесу керек. Ё-моё, ё-моё. Ва, көмектесейін. Е, жоқ, кешір, мен бірақ кете бере ме? Маған бәрі. О, мен қашып кетсем болды. Тез, тез, тез. Бұл генератор, генератор сынған. Е, достар, ё-моё. Ана психты көрейік, ана псих. Е, ана псих. Е, блин, достар, мынау біттім уже. Бітесің, бітесің, все. Достар. А, достар, не болып кетті мынау? Ой, әкеңнің. Ой, ой, ой. Да, мені алып кетті қайтадан түрмеге. А, мен бұл ойында ұта алмайтын сияқтымын. Мынау қашып жүр. Үшеуі де тірі, бір баланы ұстап ала береді ғой мынау. Джейсон, блин, Джейсон. Джейсон киносын көрсеңіз, ол маньяк ол. Короче, маньяк ол кино. Кинода өлмейді вообще, бессмертный ғой даже. Түрі ұсқынсыз, маскамен жүреді. Қыз баласы ма? Сол, достар. А, достар, мына жақта қыз. Е, мен құтқарып жатыр, мен құтқар. Ей, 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 емде мені, емде, я. Ай, бекер емделінбедім. Мына тығылып қалсам, достар, мына тығылып қалсам, мен гене... Ой, ё-моё. Мына жақта да есік. Блин, мына жақта есік жоқ екен. Тез, тез емдеп тастайын. Екі жақта есік болғанда, ана жерінде, оң жағында есік бар да, ана сол жақта есік жоқ. Ах, есік болған кезде біз уақыт берілетін еді. Қазір біз ұстап алмаса екен. О, қорқып тұрғаным ай, жүрегім деген гүрсілдеп жатыр. Ойбай, ойбай! Е, достар, есікті сындырды анау. Міне, аяғым қайтадан қанап жатыр. О, мынаны құрту керек, мынаны сындыру керек. Генераторды, осы генератор, короче, сындырсақ, үшеу қалды. Осы моторды сындырып тастасақ, біз есік ашылады. Достар, мен ендігі жолы қашам, ендігі жолы шығып кетем. Сөйтіп ұтамыз осы ойынды. Е, өзің не істей бер, кеттім мен, короче. Е, маған көмектесші, өтінем, маған көмектес, емде мені. О, достар, қазір жүрегім соғысы жаймен, ну, шамалдап үлкейіп бара жатыр, тез, тез болып жатыр. Емде, емде, молодец, емде. Е, қаштық, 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 қаштық! Е, қаштық! Сен футболист емессің ба? Футболист емессің ба? Тез жүгірсей, блин, қыз сенің артыңнан тез жүгір. Ой, ой, блин, достар, қазір бізді ұстап алса мына жерде. Генератор, генератор, короче, моторды сындыру керек. Е, көмектесіңдер, помогите десе, бәріне барады. Короче, бару керек. Бізді ұстап алмаса екен, өтініш. Ё-моё, генератор, короче, мына моторды бұзамыз. Все, бұздық. Бір моторға алды. Қазір сол осы соңғы моторды іздеймін, сонымен есік ашылады. Или, достар, мен, или, достар, мен тірі қалмаймын қайтадан. О, мені қайтадан ұстап алады. Бірақ қыздар, үш қыз жаңа құтқарылады. Эх, бірақ мен өзім тірі қалғым келеді. Ё-моё, мына екі есікті де сындырып таста. Екі есікті де сындырып тастапты ғой мынау. Тірі қалмайтын сияқтымын, достар. Е, молодец, молодец, соңғысын бұз. Мен кеттім, жақсы ма? Жоқ, сен артыңнан барамын, ойнап айтамын. Ё-моё, есік ашылды, достар. Че-то біз бүгін тірі қалдық. Е, есік ашылды, давай көмектесейін. Артымыздан келіп қалмаса екен. Ух, е, мен қарап тұрайыншы лучше. Арттан бір мен ұстап алып. Ей, ашылды ма? Жүр, кеттік. Ал басқаларын көрейік, басқаларын көрейік. Е, достар, біз ұттық. Забрать алып қояйық. Ал, достар, осымен ойын бітті. Осы ойынды телефонға істеп алсаңыздар болады. Содан кейін осы телефон интернетпен. Маған лайк басып, маған жазылып кетіңіздер. «Қазақ жігіт» деген менің каналым осы. Давайте.